И раз, два, три. Раз, сюда прижмись, сюда прижмись, сюда прижмись. Больше прижимайся. Тәте мен жездем. Цирк өнерінде пәлен бай жыл жұмыс істеп келе жатыр. Біраз болды. Сол кезде ол кісілер айтатын, сені циркқа алып кетеміз, үлкен сахнада выступать етесің деп. Сөйтіп әкем сеніп, туған туысқандарыма Астана, болашақ, барып көр деп, өзің бағын сынап көр деп. Сөйтіп мен осылай циркқа бірінші күн келдім. Даусында, иісінде уже алыстан сезіп қояды. Бұл сөз өткен кісінейт, кірсең, біраз келмей кетсең, солай іздейді. Өзі мінезі қырсық, сөйтіп кеген өзі бір ерекше мінезі бар. Сол қырсықтыңнан таймайды өзінің айтқанынан. Трюктің кезінде, жігітовка болып жатқан кезде, ол былай да былай секіретін болып. Барьерден. Стегісі кеймей ма, ұнамай ма, ол трюк алатта шық кетеді қашып. Сосын, бұны енді қалай айтсам екен, былай да тәрбиелеп көрді жігіттер. Не болған жоқ, нәтиже болған жоқ, бұл өз бетімен сондай қырсық болып қалды. Бұл жерде атты билетеміз ғой, аяқтарын көтергіземіз, ол көтерген кезде ол подсчет дейді ғой, көтерген кезде раз, два, три, вот бишілердің бір өзінің счеті болады, ол тура сондай әр элементтің өзінің счеті болады. Аяқты кезек-кезек тестіріп көреді, бірдей көтереді, секіреді, офқа тұрады, барьердің үстімен жүреді, поклон жасайды, қиғашынан билейді. Ажын, стоим. Ай, браво! Менің бірінші қойылымым елбасының келуімен ашылған сәтінде. Менің ең бірінші қойылым болды. Цирктің манежіне шыққан. Өте қобалжу көп болды, бірақ қойылған мақсатты жақсы орындап шықтық. Менің ең сәті бұл, бір кішігірім концерт болғанда жоқ, үлкен манеж, үлкен цирк ашылып жатыр Қазақстанда, Астанамызда, бас қаламызда, елбасының қолдауымен ол кісі өзі келіп ашып, мен сол кісінің алдында өнер көрсеттім. Бір жаттығы дөйрет үшін, көп уақыт кетеді. Бір жылдың көлемінде кету мүмкін ол жануарға байланысты да. Жануар сондай алғыр болса, оңай шығады. Бір жылға жетпей, даже 6 айдың көлемінде шығу мүмкін. 2 айдың көлемінде шығу мүмкін ол. Ол тек жылқыға байланысты, жануарға байланысты. Ол тек жылқыға байланып қаған қағида емес, негізі бүкіл цирк жануарлары болсын, үйде ұстайтын жануар болсын, оның бәріне уақыт керек. Айғырлардың бір жылына екі рет қаштыру процесі жүреді ғой, сол кезде бұл возбужденный шамал сондай болып тұрады, сол кезде қиындау. Сосын пони кішкентай аттарды жақтырмайды, жаны сүймейді оларды, білмеймін, не екен білмеймін, бұл екеуі қас. Ана кішкентай пониларымыз бар тағы, соларды көрсе бітті, жонырып, бәрін қопарып тастайды. Жиі сөйлесем, мен өлең көп айтам, ол менің көңіл күйім шығар. Сұрап тұр көрдіңіз бе? Менің көңіл күйім шығар, мен бұны жүгірткен кезде, шығарған кезде шамалы шагат етеді. Тазалап, шығарамызда шагат еткіздіреміз. Шагат етіп болғаннан кейін рысқа көшеді, рыстан кейін галопқа көшеді. Осылай біз қызындырамыз бүкіл денеміз мүшесін. Спортсмендер де солай ғой, өздері шығатта, жаттығудың алдында, жарыстың алдында денені жақсылап қыздыру керек. Сол үшін бұл жерде де сондай. Аяғын биігірек көтеру үшін бүкіл мышцаларын бәрін қыздыру керек бізге.
крт, аппетитно прям. Сиде? Мұғалімдер тақта қараған кезде балдырға көрсетеді ғой, бұл да бұл сол мәселе, да? Негізінде ассоциация бұны ұрат деп ойлайды көбінесе циркта бізде. Мынау бізде шамбарьер, бұл мен қызындырам, бұл ұзын, бұл направлять ету. Это все направление дейді орыс тілінде айтылған кезде. Иә, бағыт беріп отырам мен оған, қай жаққа жүгіру керек, қалай жүгіру. Мен оны қазір пистаға жабыстырып жүгіртпесем, ол ортасымен жүгіріп кетеді, құлап қалуы мүмкін, жарақат алып қалуы мүмкін, көп нәрселер бар. А біздің халық бұндай таяқтарды көрсе ұрады деп ойлаймын, енді гринписовтар көбінесе сондай бір жаман көзбен қарайды бізге. Тебя тоже искупали? А серый да обшалам делать рейтинг работы. Жүгірткісі келмей, әлде өзі өтіргісі деді ма, ақсандап қалды. Ақсамдап, мен уайымдап, бүкіл дәрігерлердің бәрін көтеріп, емдеңіздер тезірек, емдеңіздер деп. Бір айдың көлемінде, бір жарым айдың көлемінде ковбойға тиіскен жоқпын, өйткені аяғы демалсын деп. Я? Ты будешь работать, скажи? Біз көбінесе орысша сөйлесеміз, бүкіл дрессураның бәрі орысша. Стрихнись. Сен сағындың ба мені? Жануарларға дұрыс қарамаймыз бұл жерде, оларды қинаймыз, ұрамыз, соғамыз деп. Ондай жоқ, негізі тәрбие бар. Негізінде адам баласында тәрбиелейді ғой, жануарда тәрбиелеу керек, басқа шығып кетпеу үшін, тістеу алмау үшін, теу жүрмеу үшін сондай тәрбие жасаймыз. Бірақ енді өздеріңізді көріп тұрғандай, оларға біз ешқандай қиянат жасамаймыз. Одан бері бізде болған жақсы. Басқа жақта қаңғып жүргеннен аштан аш, әркімнің қуғыншылығына ұшырағаннан. Бұл біздің жылқышандар, жолбарыстар, екі жолбарысымыз бар. Қазір тамақтанып жатыр, тамақтың үстіне түстік. Негізінде мен армандайтын именно жолбарыстармен, именно жолбарыстармен істегім келетін. Арыстаннан гөрі жолбарысын айтып маған өзіме. Бұлар манежде жақсы көрінеді, сосын бұлар өте жылдам қимылдайды. Арыстандар шамалы еріншек сондай жыртқышан, а бұлар жылдам келетін жыртқышандар. Жануарларға жақынмын. Иттерді жақсы көрем, иттермен тез тіл табысып кеттім, тез оларды үйретуге үйрендім, олармен жұмыс істеуде тез болды. Манежде жұмыс істеген кезде бұлай болу керек деп ойлаймын, өзім кірдің, әдемі жақсы күйде өзің номеріңді көрсеттің, әдемі шығып кеттің. Ұзақ манежде тұрудың қажет жоқ, ол көрермендер жалығып кетеді сенен. Мен оларды өзім баламдай жақсы көрем. Оларды бейтіп бөліп жаралмайым. Мен айтам, аштан өліп барсамда мен осыларға берем тамағымды деймін ғой. Ол менің бастық екедам. Олар менің сол сезімім жануарға деген түзеу. Жүрегім ашық, мен жүрегім өте кен. Ол жүрекке бәрі сияды қолынан кегенше. Оларға көмектесуге дайымын жануарға. Ең бастысы, мен тілейтін бұл өмірде айтам, ада кішкентай баламен жануарға ұрмаса екен деймін. Әлемге біздің қазақ циркін көрсеткім келеді. Қазақ әртістері ешкімен кем емес. Бізді де осындай өнердің жолын білеміз, көрсетеміз деп паш еткіміз келеді. Тек біздің ұлттық кемдермен, ұлттық насихаттауымен, ұлттық жануарлармен, түйе, жылқы, итіміз бар, тағы да басқа, бірақ соның бәрін ұлттық күйінде көрсету. Бүкіл постановка, театрализованный цирковой программа жасау керек.